кеудеге зілді қасірет салды соғыс, қырады талай арман көңілде қалған. Құтты болсын жеңіс күні ағайын, көптен күткен ұлы күнде жар салайын. Ата бабам қан берісіп шайқасқан, ата бабам намыс бермей айқасқан. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагер ағаларға мың алғыс. Спасибо вам, отцы и деды, что не страшась шагали в бой. Спасибо тем, кто в день победы вернулся с тех полей домой. Спасибо вам, скажу сегодня, и поклонюсь вам до земли. Спасибо вам, что для потомков свою вы землю сберегли. Поздравляем всех с Днем Победы! Воюет вот далекий год, на пленке старой нелегкий путь. Еще чуть-чуть, и загорят войны пожары, счастливый май, любимый край своих солдат. Встречай скорее от ран обид. Земля дрожит теплом души, ее терпение. Всю по весне увидел я во сне, пришу с рассветами в густо, чтоб юга спела. Спасибо, что живу и верю. Этот светлый день победы подарили наши деды. Низкий вам поклон, почет. Слово о вас живое из года в год. Құтты болсын жеңіс күні ағайын, көптен күткен ұлы күнде жар салайын. Ата бабам қан берісіп шайқасқан, ата бабам намыс бермей айқасқан. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық бәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағалар қамың алғыз. Сіздерді ұлы жеңістің 75 жылдығымен құттықтаймын. Біз біргеміз. Мамат Сыдырмаға, мен нөмір 4-ші балалар сазы мектебі оқушы Жүнсәлі Асхат боламын. 9-ші мамы мен барша ардагерлерді құттықтаймын. Айтатын өлеңім Қасым Амантаевтың өлеңі Бауыржан. Бір дауыл сапырды кеп өрт теңізін, теңселтіп темір топан дүние жүзін, бетене туған жердің өшпесі ғып, ер жазы өз қанымен жүрген ізін, нақ сол кезде естідім мен ер дүбірін, атағы атын алып келді бұрын, туған жердің үстінде тұрды толқып, Бауыржан Момышұлы деген бүрін. День Победы, праздник важный, самый главный для людей. Вспомним мы бойцов отважных, в горе лица материт. Вспомним взрывы и пожары, и немного помолчим. Слово же победе правой, знали все, что победим. Я всех поздравляю с Днем Победы. Барлығыңызды жеңісті 75 жылдығымен құттықтаймын. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жанары жаны жаздай жайрандаған. Қыз өсті елдің көркі деген сөзі, қапсыз қалай айтқан қайран бабам. Yeah.
дедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнь рискал, чтоб опять терпели в небе птицы, и стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Я прадедушка. В небе праздничный салют, отмечают этот праздник все вокруг, и там, и тут. Пожелаю всем на свете в мире счастья и тепла, без что без войны под мирным небом жили мы с вами так всегда. Поздравляю вас всех с Днем Великой Победы, а также поздравляю вас с Днем Защитника Отечества. Желаю вам успехов и чтобы в нашем мире никогда не было войны.